Амстердамнан Казахстан арқылы Қытайға. Дәл осындай маршрутпен Нидерланд астанасынан аспан асты еліне алғашқы жүк пойызы жолға шықты. Сапар Қытай президентінің бір белдеу бір жол бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отыр. Олы Жібек жолын жаңғыртуға бағытталған тың жобаны сәтті орындауда Қытай тарапы Қазақстанға үлкен сенім артады. Себебі алыс-беріс, барыс-келістің бәрі ұлы дала ел арқылы өтеді. Медициналық препараттар, оптикалық құралдар, минералды тыңайтқыштар мен техникалық құрал жабдық тиелген 50 контейнер Қытайға жөнелтілуге дайын тұр. Амстердамнан аспан асты елінің Иву қаласына жүк пойызы 11 мың шақырымды бағындырып жетуі тиіс. Оның 3 мың шақырымы Қазақстан арқылы өтеді. Қазақ елі нұрлы жол бағдарламасы аясында мыңдаған шақырым темір жол мен автомагистральдар салып, тынық мұхитымен Еуропаның арасын жақындатты. 21-ші ғасырда ұлы Жібек жолы жаңғырып, түйе көрендерінің орнын мықты локомотивтер ауыстырып, Қытай мен Еуропа арасындағы сауданы жаңғыртпақ. Екі жақты сауда қарым-қатынасының жақсаруы Қазақстан үшін өте тиімді. Себебі біздің ел өзінің транзиттік көлік әлеуетінің арқасында біраз пайда табады. Яғни Қазақстан үкіметінің теміржол логистиканы дамытуға деп салған қомақты инвестиция сақталып, Қытай мен Еуропа арасындағы сауда айналымының өсуінің нәтижесінде бізге кіріс кіреді. Жаңғыртылған Жібек жолы жаханның 4,5 миллиардтан астам халқына табыс әкеледі. Әсіресе жобаның Орталық Азия өңірі үшін пайдасы көл көсір. Осы ретте көпшілік аймақтың көшбасшысы Қазақстанға үлкен сенім артып отыр. Жібек жолы бойындағы ең ұзын жол Қазақстанның трассасы. Осыдан ақ елдің қаншалықты маңызды екенін топшылай беріңіз. Қазақстан әлемдік мұхиттарға шыға алмайды. Сондықтан президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Қорғас құрғақ бекетін салып, Ақтөбедегі көлік логистикалық орталығын кеңейту туралы шешімі өте ұтымды болды. Яғни Қазақстанның болашағы елдің транзиттік көлік әлеуетінде. Қазақстан бүгінде ірі нарықтарды түйістіретін алтын көпір. Елдің транзиттік көлік әлеуеті, таза органикалық ауыл шаруашылық өнімдері Еуропа кәсіпкерлерін қызықтырып отыр. Амстердамнан шыққан жүк пойызы діттеген жеріне 16 күнде жетеді. Қайтарда пойызға Қазақтың бидайын тиеп әкелуді көздеп отыр кәсіпкерлер. Жалпы осы Амстердамнан Иву бақытына енді апта сайын 3 жүк пойызы жөнелтіліп отырады. Бұл шетелге жылына 3 миллион тонна астық тасымалдайтын Қазақ еліне экспортты дамытуға сеп. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Амстердам, Нидерланд корольдігі.